Так, саламатсыздар ма? Сендер мен кешегі 92-ші есепті шығарамыз бірге. Қараңдар. Былай дейді. Егер Q дегеніміз тауар құны, B дегеніміз оның бағасы, және M дегеніміз тауардың мөлшері болса, онда Q тең B көбейтілген M. Формуланы сендерге өзі беріп тұр. Тауардың құны оның бағасы мен мөлшерінің көбейтіндісіне тең деп тұр. Енді осы формуладан тауар мөлшері мен құны арқылы тауар мөлшері мен құны арқылы бағаны бұны өрнектеуіміз керек. Екіншісінде тауар бағасы мен құны арқылы мөлшерін өрнектеуіміз керек. Так, мергіздық, алдымен мына формуланы жазылық. Көрінеді ғой мерде. Q тең B көбейтілген M. Q дегеніміз құн, B дегеніміз баға, M дегеніміз мөлшер. Так, сонымен бірінші нені өрнектеу керек? Бағаны өрнектеу керек. Баға неге тең болады? B деген көбейткіш, M деген көбейткіш, Q деген көбейтінінің мәні болатын болса, онда B деген көбейткішті табу үшін көбейтінінің мәнін M деген көбейткішке бөлуіміз керек қой. Сонымен не болады? Q бөлінген M болады. Болды. Сонда біз бағаны, тауардың бағасын оның құны мен мөлшері арқылы өрнектедік. Екіншісінде тауар бағасы мен құны арқылы мөлшерін өрнектейміз. Мөлшерін бағасы мен құны арқылы өрнектейміз. Тура жаңағыдай M деген көбейткішті табу үшін Q деген көбейтінінің мәнін B деген көбейткішке бөлеміз. Сонда Q бөлінген не болады? B болады. Болды. Есеп аяқталды. Сонда біз есептедік. Мөлшерін, тауардың мөлшерін оның құны мен бағасы арқылы өрнектедік. Енді 93-ші есеп шығарайық, қарайық. Автобусы жүру ақысы А теңге. А дегеніміз ол билеттің бағасы. Бағасы А деп, ақысы деп, А деп белгілеп қойыпты. Сонымен 2, 3, 5, 8 билеттің құны қанша? Есептің сұрағын қазір соңында қоямыз. Автобусы жүру құнын С әрпімен белгілейміз. С дегеніміз ол құн. Мысалға, автобуста жүруге 2 билет аламыз ба, 3 билет аламыз ба, сол 3 билеттің, 4 билеттің общий бағасы, жалпы бағасы, жалпы құны С. Түсінікті ғой? Так, ары қарай, егер К билет алынған болса, бұл жерде К дегеніміз сонда билеттің саны болып тұр ғой. К бұл билет саны. Егер К билет алынған болса, онда автобуста жүру құнын есептеу формуласын жазыңдар дейді. Міне, С-ның формуласын жазамыз осы жерде. С-ның формуласы неге тең болады? Автобуста жүру құнының формуласын. Бір билеттің бағасы мен билеттің санын көбейткенге тең болмай ма? Сонымен не болады? К көбейтілген А болады. Билет санын билеттің бағасына көбейтсек, автобуста жүру құны шығады. Енді осы жерде жаңағы сұрақтарды қоямыз, иә? 2 билет, 3 билет, 5 билет, 8 билеттің қанша тұратынының формуласын көрсетуіміз керек. Так, былай көтерейін. Так, ол мына жерге жазылады. Сонымен С тең К 2-ге тең болса, билеттің саны 2-ге тең болса, онда міне К-ның орнына 2-ні қоямыз. И А тұра береді. Сонда С тең 2А. Бұл ненің формуласы? 2 билеттің құнының формуласы. Түсінікті? С тең К-ның орнына нені қоямыз енді? 3-ті қоямыз. 3А. С тең 5А. С тең 8А. Мынау 3 билеттің құнының формуласы, мынау 5 билеттің құнының формуласы, мынау 8 билеттің құнының формуласы. Мынау 2 билеттің құнының формуласы.